Жигитке жети өнерде аз. Петропавлда бұрынғы өрт сөндіруші бір күнде інжу маржаннан картина жасауға бет бұрды. Александр Тюриннің бұл өнерге деген махаббаты зейнетке шыққаннан соң оянды. Әзірге шебер жеке көрмесін өткізе қоймағанмен оның қолынан шыққан туындылары үйіне сыймай жатыр. Талай жыл тілсіз жаумен арпалысып, адам өміріне араша түскен Александр Тюрин зейнетке шығып ерекше ермекті жанына серік етті. Өрт сөндіру қызметінің үздігі маржаннан түрлі картина түзеді. 22 февраля бұл 35 лет совместной жизни. Вот это я вот в честь этого вот это вышел кошку. Қол өнершінің пәтері құдды бір жеке көрмес секілді. Бөлме қабырғаларына ілінген туындылар көздің жауын алады. Бір қызығы, автор картиналарын сыйға тартқаны болмаса, сатқан емес. Шея устает, да. Сағаттап отырғаннан мойным сырқырап, аяқ тізем қақсайды. Сондықтан ара-тұра бой жазып, дене жаттығуларын жасаймын. Александр көбіне қыз-келіншектерге тән өнерге ден қойғанын мақтан тұтады. Темірдей тәртіпке төселіп қалған өрт сөндіруші жанның рахатын осыдан таптым дейді. Ни одного дня не жалею, что я прослужил в этой службе. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов, Руслан Алиев және Дмитрий Рура, Петропавл.